Ақмола облысына қарасты Сандықтау ауданындағы 3 бірдей ауылдың атауы биыл қазақшаланады. Сөйтіп, кеңес үкіметі кезіндегі ескі атаумен аталып келе жатқан елді мекендер жаңаша сипатқа ие болмақ. Бұл өзгерісті жергілікті тұрғындар толық қолдап отыр. Айта кетейін, аймақта алдағы жылдары 100-ден астам елді мекеннің атауы өзгереді деген жоспар бар. Шалғайдағы қуанышты жаңалықпен тілшіміз Дамир Берікұлы бөліседі. Аймаққа халқының ұйымшылдығы және береке бірлігімен танымал Красная Поляна ауылы биыл ақмолалықтарды тағы бір жағымды жаңалығымен қуантты. Олар қатар қонған үш ауылдың атауын қазақшаламақ. Жаңадан таңдалған атауларды мағыналы әрі әдемі естіледі. Естественно, Красная Поляна. Красная Поляна біздің орталығымыз әрі береке бірлігіміздің нышаны болғандықтан біз оны бірлік деп атауды жөн көрдік. Ал Петраковка Тұмар, Арбузинка Ақкен боп өзгереді. Барлығы да халықпен кеңесе отырып таңдалды. Бұл кезінде ата бабаларымызды бауырына басқан қазақ халқына деген құрметіміз және отан сүйгіштігіміздің белгісі деп біледі. Сіздер. Аталған үш ауылда 1000-нан астам халық тұрады. Олардың 99% ингуштар мен шешендер. Ауылдықтардың негізгі кәсібі мал шаруашылығы. Мұнда 6 ірі серіктестік пен 40 шақты шаруа қожалығы бар. Бір сөзбен айтсақ, жұмыссыз жүрген адам жоқ. Ал Бірлік ауылдық округі ақсақалдар алқасы бар облыстағы саусақ пен санарлық елді мекендердің бірі. Сондықтан мұнда қандай мәселе болмасын, қариялардың қарауынан өтеді. Ауылдың атауын өзгерту деген осыдан 30 жыл бұрын болуы тиіс шара еді. Бірақ сәті биылға келген екен. Әлі де кеш емес. Халықтың бәрі қолдап отыр. Біз бұл мәселені соңғы рет 2015 жылы бір көтергенбіз. Алайда атауларды ауыстыруға мораторий жарияланып, бастаманы сол күйі қалып қойған болатын. Енді біздегі оң өзгерістер басқа ауылдарға да үлгі болса дейміз. Жергілікті әкімдік ауылдардың атауын өзгертіп қана қоймай, оларды ажарландыруға да мықтап кіріскен. Мәселен, өткен жылдары мұнда елді мекендердің жарық желісі жаңартылса, алдағы жылдары ауыз су құбыры тартылып, көшелер күрделі жөнделмек. Осылайша облыс орталығынан 150 шақырым жерде жатқан ауылдықтар жаңа Қазақстанға толық дайынбыз деп әзілдейді. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.